2002 жылы 21 қарашада ұлы ақын ағартушы Абай Құнанбаевтың есімі мектебімізге берілді. Сол күннен бастап оқушыларымызды құндылық пенен ізгілікке тәрбиелеудеміз. Бойы болған сөзі жылман, кімді көрсем мен сонан, бетті бастым, қатты састым, тұра қаштым жалма жан. Абай атындағы мектеп тек оқу орны ғана емес, бұл дәстүрлер менен инновациялар тоғысатын, әлем азаматтарын тәрбиелейтін және қазақ ойшылы менен ақынының ұлы мұрасы жалғасатын кеңістік. Бұл бағыт кездейсоқ таңдалмады. Мектеп ұлы ойшылдың мәдени және рухани мұрасын сақтап қана қоймай, сонымен қатар гуманизм, әділеттілік туған мәдениеті менен тілін құрметтеу негізінде оқушының жеке басын қалыптастыра отырып, Абай әлемдік ойдың алыбы бағыты арқылы Абайдың құндылықтарын білім беру үдерісіне біріктіруге ұмтылады. Дамудың маңызды кезеңі Жидебай бөрілі мемлекеттік тарихи, мәдени және әдеби мемориалдық мұражай қорығы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қою болды. Бұл бізге мектептің бейіндік және жобалық жұмысының көкжиегін кеңейтуге мүмкіндік берді. Үздіксіз білім берудегі педагог облыстық жобасы аясында Абай атындағы мектепте инноваторлар педагогикалық жасағы белсенді жұмыс істейді. Халықаралық ынтымақтастық аясында мектеп Қазақстандық ЮНЕСКО клубтарының ұлттық федерациясына кірді. Бұл мәртебе бейбітшілік, тұрақты даму, мәдениетаралық диалог пенен жаһандық азаматтық құндылықтар, білім беру және мәдени жобаларға қатысу үшін жаңа мүмкіндіктерді ашады. Өз ойында, тұл бойында мәні жоқ пендесі, түзде мұрзаң үйде сырдаң, сөзі қылжаң еркесі. Ас сұрасы, мал сұрасы, бермегенмен кетірсең, адам аулап сыпыра салып, байды жаулап жетті.